армысыздар оқушылар бүгін сіздермен айқанат олимпиадасы әлеуметтану пәні бойынша үлгі сұрақтарды бірге талдайтын боламыз әлеуметтану пәні бойынша сіздерге әртүрлі кесте сурет ә, және ақпараттар берілет, сол бойынша сұрақтарды ә, табасыздар және бұл жердегі ең басты ерекшелік бұл сіздің әлеметтану бойынша теориялық біліміңізді емес қабілетіңізді ә, байқауға қабілетіңізді тексеруге арналған практикалық тестерден тұрады олай болса бастаймыз бірінші сұрақ мәліметтерді пайдаланып сұраққа жауап беріңіз отбасында билікті бөлу яғни билікке көшбасшылыққа ие болу және ондағы міндеттерді бөлу сипатына қарай отбасының бірнеше типі бар ол типтер төмендегі сызбада берілген яғни сызбадан байқайтынымыз отбасының бірнеше типі бар бірінші дәстүрлі немесе авторитарлы екінші демократиялық немесе серіктес екінші эгали, ә, үшінші эгалитарлы яғни тең құқылы ә, бірінші дәстүрлі немесе авторитарлы отбасыда кем дегенде үш ұрпақтың өкілдері тұрады негізгі мәселелер бойынша ер адам шешім қабылдаушы ер адам мен әйел адамның міндеттерінің бекітілуі ер адам асыраушы әйел от анасының қызметін атқарады келесі демократиялық отбасыларда ерлі зайыптылардың тең мен қызметтерді бірге бөлуімен отбасы мүдделерін ескере отырып рөлдік құрылымды өзгертуге дайындығымен ерекшеленеді үшінші эгалитарлық отбасыда рөлдер мен міндеттерді нақты бөлуге бөлу бол, болмайды көп жағдайда баласыз жас ерлі зайыптылар ә, болады яғни баланың дүниеге келуі ұстанымдар мен рөлдерді бөлуді талап етеді сондықтан бұл тип уақыт өте дәстүрлі не демократиялық типке ауысады берілген ә, ақпаратымыз осындай енді сұраққа көшейік бірінші сұрақ зейін мен әлияның шаңырақ құрғанына үш ай болды олар әлі өз міндеттерін толық бөліскен жоқ бұл бізде қай топқа жататынын анықтауымыз керек жаңа байқадық мәліметте айтты рөлдермен эгалитарлық отбасыда көп жағдайда баласыз жас ерлі зайыптылар болады деді яғни жас үйленген отбасылар эгалитарлық отбасыда болады яғни зейн мен Алияның шаңырақ құрғанына үш ай болды және олар әлі өз міндеттерін толық бөліскен жоқ яғни бұл бізде эгалитарлық отбасыға жатады эгалитарлық отбасы келесі асылханның отбасында үй шаруасы мен бала тәрбиесі әйелінің жауапкершілігінде ал асылхан экономикалық жағынан қамтамасыз етеді бұдан біз нені түсінеміз яғни асылхан үйдің асыраушысы оның жұбайы яғни әйелі үйдің от анасы яғни бұлай бөлу бізде қай дәстүрлі немесе авторитарлы отбасыларда солай яғни ер адам асыраушы яғни экономикалық тұрғыда қамтамасыз етеді ал әйел от анасы яғни ол дегеніңіз не істейді бала шаруасы ә, бала тәрбиесіне және үй шаруасымен айналысады деген сөз яғни асылханның отбасы бұл бізде дәстүрлі немесе авторитарлық отпасы болады үшінші сабыр мен айсараның ұлы дүниеге келгеннен кейін екеуі отпасының бүкіл мәселелерін бірлесе шешіп серіктес отбасыға айналды яғни ә, серіктес отпасы бізде ол неде демократиялық отбасыларға тән сондықтан сабырдың отпасы ол бізде демократиялық отпасы болады демократиялық енді жауаптарын қарайық яғни бізде жауабында зейін эгалитарлы, асылхан дәстүрлі немесе авторитарлы сабырдың отбасы демократиялы болу керек бірінші зейін дәстүрлі дейді зейін бізде ол эгалитарлы, яғни а жауабымыз дұрыс емес келесі зейін демократиялық дейді зейін бізде ол эгалитарлы болды демократиялық болған сабырдың отбасы яғни екінші жауапта дұрыс емес келесі с жауабында зейін демократиялық дейді яғни айттық зейін демократиялық отбасыға жатпайды дейді зейін эгалитарлы дейді зейін эгалитарлы дұрыс екінші асылхан дәстүрлі дейді асылхан дұрыс дәстүрлі үшінші ұм, сабыр авторитарлы дейді сабыр бізде авторитарлы емес ол демократиялық отбасы авторитарлы отбасы ол бізде кім болды асылхан болды яғни д жауабымыз да дұрыс емес деген сөз келесі е жауабын бірге тексеріп көрейік зейін эгалитарлы зейін эгалитарлы дұрыс асылхан авторитарлы асылхан дәстүрлі немесе авторитарлы дұрыс үшінші сабыр демократиялық сабыр ол бізде демократиялық яғни дұрыс жауабымыз е уақыт өте келе өзгеріске түсетін отбасы типтерін көрсетіңіз дейді жауаптары Эгалитарлы, авторитарлы тек эгалитарлы дәстүрлі демократиялық авторитарлы демократиялық эгалитарлы енді кестемізге ә, барып көрейік бізде айтады көп жағдайда эгалитарлы отпасының мәліметтерін қараған кезімізде олар көп жағдайда баласыз жас ерлі зайыптылар болады дейді бірақ бала дүниеге келгеннен кейін оларда олардың ұстанымдары мен рөлдері рөлдерді бөлуді талап етеді сондықтан бұл тип уақыт өте дәстүрлі не демократиялық типке ауысады дейді яғни уақыт өте келе өзгеріске түсетін тип ол бізде тек эгалитарлы отбасы яғни дұрыс жауабымыз в келесі үшінші сұрақ қазақ қоғамындағы таптар арасындағы позитивті қарым қатынастың әлеуметтік заңдылықтар жолымен қарастырылғанын қай салт дәстүрден аңғаруға болады бұл біздің сұрағымыз енді дәстүрлерді қарайық естірту сүйек жаңғырту сауын алу аттергеу және қонақ кәде бұл сұрақтарға жауап берместен бұрын қазақ қоғамында орын алған осы дәстүрлердің неге байланысты екенін анықтап алуымыз керек бірінші естірту бұл ә, қаза ә, бір кісі қаза тапса ә, сол хабарды жеткізуге байланысты туындайды екінші сүйек жаңғырту бұл ә, бұрындары Құданды, бұрындары ертеректе құдандалы болған кісілер өздерінің туыстық қатынастарын қайта жаңғырту мақсатында қайтадан қыз беріп қыз алысады бұны біз сүйек жаңғырту деп айтамыз үшінші сауын алу байлар белгілі бір ауылдағы аймақтағы байлар өздерінің айналар, айналасындағы кедейлерге жәрдемдесу көмектесу мақсатында өздерінің бұзаулы сиырларын немесе қолынды биелерін кедейлерге бере тұратын болған кедейлер сол малды бақтап, құртын ірімшігін сүтін өз керектеріне пайдаланады белгілі бір уақыт өткен кезде бірақ ол малды қайтадан байға қайтарып беру керек бұны біз сауын алу да, дәстүрі деп айтамыз келесі аттергеу. тергеу ат ә, тергеу әйел кісінің өзінің ә, қайын інілерін қайын сіңлілерін қайын ағаларын өз аттарымен атамау мақсатында пайда болған яғни жеңгелері өзінің қайын үнілеріне, қайын басқаша ат қойған бұны біз аттергеу деп айтамыз ал қонақ кәде болатын болса бұл қазақтың қонақтан өлең немесе жыр немесе ән сұрау дәстүрі келген қонақтан сондай өнер сұрайды бұны біз қонақ кәде деп айтамыз енді дәстүрлер түсінікті болса сұрақты қайтадан бір қарастырайық қазақ қоғамындағы таптар арасындағы позитивті қарым қатынастың әлеуметтік заңдылықтар жолымен қарастырылғанын қай салт дәстүрден анықтауға болады яғни таптар деп отырғанымыз бұл бізде кімдер байлар мен кедейлер олардың арасындағы позитивті қарым қатынас яғни жақсы қарым қатынастың белгілі бір жолдары арқылы шешіліп отырғанын қалай байқасақ болады қай салт байқасақ болады деген сұрақ шығады яғни бұл жерде жаңа айтып кеттік жауабы не болады сауын айту болады өйткені бұл сауын айту дәстүрінде байлар кедейлерге жәрдем жәрдемдеседі яғни жауабы с әлеуметтік статус қоғамдағы жеке тұлғалар мен әлеуметтік топтардың қандай да бір құқықтар мен міндеттер жиынтығымен байланысты жалпы жағдайы яғни бұдан түсінетіміз әлеуметтік статус дегеніміз ә, белгілі бір адамдардың белгілі бір топтың ішінде белгілі бір міндетке немесе құқыққа ие болуы деген сөз келесі әлеуметтік статус таңылған яғни субъектінің өз қалауынсыз әдетте туа бітті және жеке тұлғаның өз күшімен қол жеткізетін табыстары болып екіге бөлінеді яғни әлеуметтік статустың екі түрі бар біріншісі таңылған екіншісі жеке тұлғаның өз күшімен қол жеткізген таңылған дегеніміз ол субъектінің өзінің еркінен тыс болады яғни туа бітті болатын статустар ал жеке тұлғаның өз күшімен қол жеткізген деген ол адамның кейіннен еңбектену арқылы Ә, қол жеткізетін статустары енді сұраққа қарайық жеке тұлғаның кәсібіне байланысты әлеуметтік статусын көрсетіңіз бауыр шахтер жасөспірім француз әке ә, бұл бесеудің ә, берілген бес нұсқаның бесеуі де адамның әлеуметтік статусы бесеуі де әлеуметтік статусқа жатады бірақ оның ішінде бізге не керек жеке тұлғаның кәсібіне яғни мамандығына байланысты қалыптасқан әлеуметтік статусы керек бірінші бауыр бауыр әлеуметтік статус бірақ ол кәсіпке қатысы жоқ ол неге қатысты отбасыға қатысты отбасыдағы әлеуметтік статус келесі шахтер шахтер бұл не адамның кәсібі немесе мамандығы бұл жеке тұлғаның кәсібіне байланысты әлеуметтік статус бола алады яғни жауабы в одан кейін жас өспірімге қарайтын болсақ Жас ол да әлеуметтік статус ә, бірақ ол адамның жас ерекшелігін көрсетеді француз олда статус бірақ ол ненің статусы ұлттың статусы келесі әке бұл да статус бірақ бұл отбасыдағы адамның статусы яғни жеке тұлғаның кәсібіне байланысты әлеуметтік статусы яғни мамандығына қатысты әлеуметтік статус ол бізде шақтыр. яғни дұрыс жауабы в келесі бесінші ақпарат дәл осы әлеуметтік статусқа қатысты бұрыс ақпараттарды анықтаңыз бірінші жас өспірім болу тұлғада туа бітті болатын әлеуметтік статус жаңа айттық иә біз әлеуметтік статус екіге бөлінеді дедік бірінші таңылған яғни туа бітті екінші жеке тұлғаның өз күшімен қол жеткізетін енді жас өспірім болу тұлғада туа бітті болатын әлеуметтік құбылыс па иә туа бітті әлеуметтік болатын құбылыс өйткені адам жас өспірім болу үшін өзі еңбектенуі міндетті емес немесе ол жас өспірім болуға өз күшімен қол жеткізбейді оның белгілі бір жасқа келгенде мысалға 14 жасқа келгенде автоматты түрде жас өспірімдердің қатарына қосылады яғни бірінші мәліметіміз ол бізде дұрыс екінші дәргер болу тұлғада кейіннен пайда болатын әлеуметтік статус жаңа айттық иә бұл дәргер болу деген мамандыққа қатысты әлеуметтік статус ол адамда туа бітті болмайды яғни адам оған өз күшімен қол жеткізеді сондықтан бұл қандай статус болады кейіннен пайда болатын әлеуметтік статус болады яғни екінші ақпаратымыз да дұрыс екен келесі үшінші ғалым болу тұлғаға таңылған әлеуметтік статус таңылған әлеуметтік статус дегеніміз ол қандай туа бітті қалыптасқан деген сөз яғни ғалым болу адам туыла салып ғалым болмайды ғой сондықтан ғалым болу тұлғаға таңылған әлеуметтік статус деген ақпарат бізде қате ақпарат келесі монғолиттық нәсілге ие болу тұлғаның өз күшімен қол жеткізетін әлеуметтік статусы енді нәсілге қарайтын болса, ә, нәсілге мысалға бір нәсілден екінші нәсілге мен өзім күшім арқылы қол жеткізе аламын ба ол мүмкін емес яғни ә, менің монғолоидтық нәсілде туылуым ол менде туа бітті пайда болатын статус сондықтан монғолоидтық нәсілге ие болу тұлғаның өз күшімен қол жеткізетін әлеуметтік статусына жатпайды ой жа, әлеуметтік статусына жатпайды монғолоидтық нәсіл бұл адамда таңылған яғни туа бітті пайда болатын әлеуметтік статус сондықтан төртінші да бізде қате яғни бесінші сұрағымыздың жауабы яғни бұрыс ақпараттарды анықтаңыз жауабы үшінші және төртінші ақпараттар болады бұл бізде д нұсқасында беріп тұр яғни дұрыс жауабы д ә, әлеуметтану бойынша айқанат олимпиадасында сіздерге осы сұрақтарға ұқсас сұрақтар кез, келеді назарларыңызға рахмет сау болыңыздар